әдістемелік құралды қалай енгіземіз? Ол үшін Google-ға ұстаз деп жазамыз. Ұстаз аттестация платформасын басамыз. Юридический лицо ЕЦП-сімен кіреміз. Комиссия мүшесінің болмаса директордан. ЕЦП арқылы кіру дегенді басасыздар. Мына жерде папканы басасыздар. Яғни қай жерде сізде ЕЦП-ңыз тұр, соны таңдайсыздар. Таңдағаннан кейін ключ кодын, паролін енгізесіздер. Фамилия шығады, фамилияның астына подписать дейсіздер, фамилияны таңдайсыздар. Ары қарай осындай деректерді енгізу, білім беру ұйымы деген сияқты осындай терезе ашылады. Деректерді енгізуді басасыздар бұл жерден. Содан оқу әдістемелік материалдар дегенді басасыз. Бізде мына жерде уже енгізілген материалдардың атаулары, фамилиялары, білім беру ұйымының әдістемелік кеңесте осылай жазылып тұрады. Сіздер енді ашып көрсеңіздер болады. Мына жерде қазір мен мына атауын басатын болсам, бірден сілтемемен өтемін. Яғни біз бұл құжаттарды жүктемес бұрын біз Google Диск сақтау бұлттық қоймасын ашып алғанбыз, жалпыға бірдей. Барлығы бір ссылкамен құжаттарын енгізе алады. Міне мен былай бассам, қазір мынандай Google Диск ашылады, көрдіңіздер ме, сілтемемен. Google Диск ашылады, фамилиялар, әр мұғалім өзінің құжаттарын, мына папканы ашсаңыз, өзінің мысалға құжатын жүктей алады осының ішіне. Әдістемелік құралын осында жүктейді. Жаңа баяндамасын, бұйрықтарын, жалпы қандай 3-ші бөлім бойынша қандай құжаттар бар, осы жерге жүктейді. Енді осыны біз қарап көрейік. Мына жерде бізде жалпы бүкіл мұғалімдерге бірақ ссылка, міне Google Диск жалпыға бірдей. Осының ссылканы көшіріп алайық. Көшіріп алайық. Енді қосуды көрсетейін сіздерге. Оң жақ басында міне қосу деген батырманы басасыздар. Одан кейін мынандай терезе шығады. Материалдың атауы, яғни әдістемелік құралыңыздың атауын жазайықсыз мына жерде. Мысалы жазылайын. Материал жаңағы сілтеме, міндетті өріс көрдіңіздер ғой, қызыл жұлдызша жанып тұр. Деңгейі, яғни модератор білім беру ұйымының әдістемелік кеңесімен қаралады ғой. Ал сарапшы болса, ол аудан. Біз мысалға жарайды білім беру ұйымын таңдайық, Ары қарай файлды тіркеңіз деп тұр. Бұл жерде сіздер білім беру ұйымының әдістемелік кеңесі бір отырыс жасайды, осы әдістемелік құралдарды қарау үшін. Сол отырысының хаттамасын жүктейсіздер. Ал қай күні сол қаралды мысалға? Қаралды, яғни білім беру ұйымы қарастыратын